Скажи, что помнишь, как убивал их, скотина, говори! Бүгін біз 2007 жылы шыққан «Война» деп аталатын керемет боевик киноға шолу жасаймыз. Каналымызға тіркелуді ұмытпаңыз, ендеше біз бастайық. Кроуфорд пен Том Лоун екеуі керемет әріптес, екеуі де полиция қызметкерлері, екеуі бір тапсырмамен шығып бандиттармен атысады. Арасында қылыш ұстаған бір қарсыластар бар екен, ол мықты. Ол тіпті Кроуфордты өлтірмек болады. Сонда досы Том келіп қалып, Кроуфордқа көмектеседі. Екеу әңгіме барысында, бұл жігіт аты танымыл Рок деген адам өлтіргіш емес пе дейді. Сөйтіп сұрақ қояды бір-біріне. Том болса, Рок ол жай аңыз дейді. Арада уақыт өтеді, Том өзінің отбасымен және Кроуфорд та үйінде жүреді. Кроуфорд Томға қоңырау шалып, қал жағдайын сұрасып, бізде біреу сатып кетті, арамыздағы адам дейді. Бір кезде Томның үйінің маңайына бір көлік тоқтайды. Ішіндегі адам Кроуфорд пен Томның суретіне қарайды. Ол адамның бетінде маскасы бар. Ол көліктен түсіп Томның үйіне аттанады. Осы арада Том дәретхана жаққа кіріп кеткен еді. Бір кезде әлгі адам Томның әйеліне атылады. Том шығып қалғанда оған оқ атып қалады. Сосын жігітті ұстап алып бөлмеге кіргізіп, оның көзінше әйелмен баласын өлтіріп тастайды. Үй өртенеді, ал оларға қонақ болып Кроуфорд отбасымен келе жатқан еді. Бір кезде үйдің маңайынан қаншама полиция қызметкерлері байқалады. Ал үй өртеніп кеткен. Кроуфорд көліктен шығып барса, қызметкерлер үйдегілердің жанып кеткенін айтады. Кроуфордтың әйелі жылап отыр. Кроуфорд үйге кіріп, шұқылап қарап жүріп, бір оқ тауып алады. Түнге қарай клубқа бір жігіт кіреді, оны бәрі адам өлтіргіш Роук деп айтып жүреді екен. Ол жігіт клубқа кіріп, якутса адамдарын өлтіріп кетеді. Біраз уақыттан кейін ол жерге полиция қызметкерлері де келеді, бір кезде ол жерге өз адамдарымен Кроуфорд та келеді. Жаралы жатқан бір жапондық жігіттен Кроуфорд жапон тілімен не болғанын сұрайды. Сонда ол жігіт, мені өлдіріңіздерші, әйтпесе ол келеді дейді. Кроуфорд ол жерден оқ тауып алады. Сосын артынан полиция бөлімшесінде бұрынғы Томның үйінде тапқан оқпен салыстырып, екеуі бірдей, демек Рок осында дейді. Сосын бірнеше қылмыскер адамдардың суретін іліп қойып, оларды ұстаудың жоспарын құрып жатады. Ал Рок болса, үйінде киімін ауыстырып алады да, көлікке мініп, Чанг деген адамның үйіне барады. Чанг болса, далада жүрген әйелімен қызын көрсетіп таныстырады. Чанг оған, сіз мені қуанттыңыз, сіз менің жауларымды құрттыңыз дейді. Чанг Рокты өзіне жұмысқа алмақшы болып, тағы да бір тапсырма ұсынады. Сосын қасына көмекші етіп, ағайынды Ти деген адамдармен таныстырады. Рок оған, мен қоңырау шалармын деп кетіп қалады. Басқа жақта Широ деген бандитпен оның шәкірті қылыштасып жатады. Шәкірді байқамай Широның киімін кесіп жібереді. Оған Широ шәкіртінің құлағын кесіп тастайды. Сосын Кира деген қызынан Сан-Франциско жақтан жаңалық бар ма дейді. Қызы оған бәрі жақсы дейді. Кроуфорд бір кафеге кіреді. Ол жерде Бенни деген ескі досыңыз дейді. Қарсыласқан күзетшіні құлатып тастайды. Сосын Бенни мен жекеше кабинетте сөйлеседі. Бенни Кроуфордқа бірнеше суреттер көрсетеді. Ол Рок деген пластикалық ота жасату арқылы түрін ауыстырып алған дейді. Рок болса тағы да бір тапсырысқа дайындалып тұр. Қасында ағайынды Ти. Мына кіші інің кетсін дейді. Оған әлгісі ашуланады. Ақыры ағасы сен кете бер деп оны жібереді. Бір сатқын полиция адамына ақша береді. Ал ол қызметкер бір топ бандиттарды ұстап алады. Артынан Ти келіп, мистер Чангтан сәлемдеме деп барлығын атып тастайды. Ол жерге біраздан кейін Кроуфорд адамдармен келеді. Кроуфорд бірдеңе сезіп қояды. Сосын бағанағы сатқын полиция қызметкеріне барып, оны біраз ұрып жазалайды. Сонда мына қызметкер, олар мені қысты, менің отбасымды өлтіремін деп айтты, сол үшін олармен жұмыс істедім дейді. Ол жігіт Чангқа жұмыс істейді екен дейді. Бұлар сыртқа шығып еді, бірден оны біреу атып тастайды. Атып тастаған сол Рок еді. Кроуфорд артынан қуа бастайды, бірақ ұстай алмай қалады. Біраздан соң әлгі Рок Кроуфордқа қоңырау шалады. Кроуфорд оған, қалай ғана мені түсініп қойдың дейді. Сонда Рок оған, мен сені білемін, мен сені көзіңе қарадым дейді. Сосын кездесетін жерін белгілеп шақырады. Бүкілі сол жерге барады. Қарсылас болып мистер Чанг адамдармен тұр. Кроуфорд болса, тезірек бұл жерді ашыңдар дейді. Есік ашылады, ішінде Рок жалғыз тұр. Басқа қызметкерлер ішін аралайды, ал Кроуфорд оған жақындап құжаттарын тексереді.
деді. Сенің көзің маған таныс. Бір ғана нәрсе бар. Хирург оны өзгерте алмайды. Ол адамның көздері дейді. Қалған жерлеріңді керемет етіп ота жасатыпсың. Мүмкін менің досым Томды білетін шығарсың дейді. Сосын оған жауап бер деп айғайлай бастайды. Қасына әріптесі келіп, жарайды, кетті Клоуфорд. Бұл жер таза. Бізде дәлел жоқ дейді. Барлығы кетіп қалады. Артынан мистер Чанг Роукқа таң қалып, "Сіз қайдан білдіңіз қызметкерлердің келетінін?" дейді. Оған Роук "Тәжірибем бар" деп қоя салады. Роук Чангтың қызымен ойнап, кейін жалғыз отырғанда қасына тие келіп, "Мен саған сенбеймін. Саған мистер Чанг сенеді, алайда менің жүрегім сезеді" дейді. Түнге қарай далада мотоцикл жарысы болады. Ол жерде Роук бағанағы ағайынды Тидің кішісін өлдіріп кетеді. Полиция қызметкерлері келіп, тағы да біреу өлдіріп, оны тізімнен сызып тастайды. Тидің үлкені Чангқа қарсылық білдіріп, "Әлгі Роукқа сенбеңіз" дейді. Бірақ Чанг оған "Араласпа" деп қоя салады. Енді үлкен Ти өз адамдарын жинап, мистер Широның адамдарын атып, "Менің інім үшін" дейді. Ол жерге Клоуфорд адамдарымен келіп, Тиді адамдарымен ұстап алады. Алайда Ти қашып кетеді. Арасында Роук та жүр. Ол бақылаушы еді. Екінші күні Роук мистер Чангқа қоңырау шалып, болған жағдайды айтады. Чанг болса Тиге ашуланады. "Ақымақ, айттым ғой оған, менсіз ештеңе істемесін дедім ғой" дейді. Бір кезде Роук аяқ астынан Широның қызы Кираға барады. Кира оған, "Менің әкем саған риза. Сен барлығын жақсы істедің" дейді. "Енді Чангты отбасымен өлтір. Қасыңда мына жігіттер болады. Олар кейін келеді" дейді. Мистер Чанг отбасын бір бөлмеге тығып, өзі кабинетіне аттанады. Бір кезде кабинетінде Ти келіп, "Мен саған сенгенмін. Енді сен өлесің" дейді. Чанг тапанша алайын деп еді, Ти оны жарақаттап үлгереді. Роук жетіп келіп, оны ұрып құлатады. Ал Чанг аяғына дейін атып тастайды. "Сатқын оңбаған екен" дейді. Роук Тиді атып, кейін Чангқа қарап, "Ол сатқын емес, адал болды" деп Чанг татып тастайды. Сосын әйелімен қызы отырған бөлмеге барады. Әлгілер шошып қалған. Бір кезде тапанша дыбысы шығады. Сыртқа шықса, бағанаға Кираның адамдары келіп қалған екен. Олар "Бүкілі жасалды ма" деп сұрайды. Роук оларға "Иә, бәрі таза" дейді де артынан мыналарымен төбелесіп кетеді. Барлығының көзін құртқан соң Чангтың әйелі мен қызын шығарып, көлікке отырғызып, әрі қарай жібереді. Оларды біреулер суретке түсіріп алған екен. Клоуфорд сол суреттерге қарайды. Артынан осы елге мистер Широ келеді. Келісімен бірден оларды Клоуфорд адамдарымен қарсы алады. Сосын Широға жақындап, "Сенің адамың Роук тірі екен, бәрін қырып жүр" дейді. Оған Широ, "Роук деген ол аңыз, ондай адам жоқ" дейді. Клоуфорд оған "Шыңба" деп бағанағы суретті көрсетеді. "Байқап жүріңіз" деп кетіп қалады. Роук өзінің қазіргі бастығы болып жүрген Широға келеді. Широ сол кезде бағанағы суреттерді көрсетіп, "Сіз менің бұйрығымды орындамапсыз. Неге бәрін өлтірмедіңіз" дейді. Сонда Роук, "Менің стилімде ол жоқ" дейді. Широ адамдарына қарап, "Мынаны астына алып кетіңдер" дейді. Астына түсіп бара жатып, Роук бұл жігіттермен төбелесіп кетеді. Қарсыласы болып жүрген жігіт Ниндзя 2 2013 жылғы кинода Скотт Эдгинспен бірге ойнаған еді. Керемет актер негізі. Қысқасы, Роук оларды жеңіп тастайды. Сосын Широ түсіп бара жатқан кезде сол жерді жарып жібереді. Артынан Широ мен Роук екеуі қылыштаса бастайды. Широ оған, "Неге әйел мен баланы өлтірмедің" деп сұрайды. Роук оған, "Бұл мен үшін жасалынбай" деп есіне алады. Сосын Широны құлатып, "Сен әйел мен баланы аяуын керек ет" дейді. Широ түсінбей тұрады. Сонда Роук түсіндіре бастайды. "Сенің жалдаған Роук адамың менен тірі қалған жоқ. Мен оны өлтіріп тастадым" дейді. Сонда Широ, "Демек сен Том Лоунсың ғой" дейді. "Сен дауысың мен түріңді өзгертіпсің" дейді. Артынан Широ Томға бәрін айта бастайды. "Сенің досың Клоуфорд сатты сені. Ол бізге сені сатып жіберді" дейді. "Клоуфорд менің адамым болған еді" дейді. Том ашуланып, оны өлтіріп кетіп қалады. Біраздан кейін Том Клоуфордқа қоңырау шалып, кездесу ұйымдастырады. Екеуі кездесіп, біраз төбелеседі. Осы жолы Том ашулы. Екеуі жаға ұстасып, сонда Том бәрін айтады. "Сен мені саттың" дейді. Клоуфорд сенбей тұрады. Том оған, "Көзіме қара, хирург
көзді өзгерте алмайды. Бұл көз саған таныс емес пе дейді. Екеуі де екі жаққа құлап, Клоуфорд, "Бұл сенсің бе, Том?" дейді. Том ренішін айтады. Сонда Клоуфорд, "Олар басқа адамдарды жібереміз, жай қорқытамыз" деп айтты. "Ал Роудты сен атып тастадың ғой" дейді. Оған Том ашуланып, "Сен оларға сеніп қалдың ба?" дейді. Том ақыры орнынан тұрып Клоуфордты атып тастайды. Артынан арада уақыт өтіп, Том көлігіне мініп жол жүреді. Солай кино аяқталады.